Ассалаумағалейкум, құрметті оқырмандар! Бүгінгі қызықты деген деректер ұлт көсемі Әлихан Бөкейханов туралы болады. Әлихан Бөкейханов қазақтың басын біріктіріп, ерікті ел болуын көксеп, сол мақсатқа жету жолына өз бойындағы бар қасиетін, ақыл ойын, өнер білімін, жігер қайратын, бар саналы өмірін арнаған адам. Бұл деректер өмірбаяны мен еңбек жолына еш қатысы жоқ. Тек бойыңызға жігер мен қазақ жеріне деген сүйіспеншілігіңіз арта түсетініне кепілдік береміз. Ендеше біз бастаймыз. Төлеубай деген кісі кезінде Меккеге барып қажатанған екен. Осы сапарда Қара теңіз жағасында Әлихан Бөкейханмен ұшырасыпты. Қажылық сапар шеккен адам әр жерде садақа беріп, екі дүниенің обал сауабын ойлайды ғой. Пітір садақа беріп жатқанын көріп, Әлихан Төлеубай атамызға: «Жат жұрттың бишараларынан бұрын әуелі қазақтың қалың жарлы жақыбайын тойындырмадыңыз ба?» депті. Тергеушілер Әлекеңді жауапқа тартып, «Сіз Алашорданы білесіз бе?» деп сұрақ қойғанда, «Маған Алашорданы білесіз бе?» деп сұрақ қойма. Мен Алаш партиясы мен Алашорда кеңесінің төрағасымын. Алашорда үкіметінің төрағасымын. Сондықтан да оның іс-әрекетіне толық жауап беремін. Әлихан сондай ұлы тұлға, нәзік жанды, адамдарға бауырмал, жанашығы сезімтал болған. Лиза Бөкейхан қызы, әкем Смағұл қайтыс болғанда қатты қайғырды. Өзі барып, оның денесін көрқаптан алып, мәйтін медициналық тексеруге апарды. Өндірістік улану деген диагноз қойыпты. Денесін крематорийге өртеді. Бұл оның жанына қатты батты деп еске алады. Бөкейханов Смағұл Сәдуақастың қазасына тек күйеу баласы ретінде қабырғасы қайысып отырған жоқ. Өз идеясын, алаш идеясын алға апаратын үмітті шәкірттерінен айырылған ауыр қайғыдан егілді. Алаш идеясы өлген сияқты көрінді. Міне, осындай жаны нәзік адам, кез келген жағдайда мысқылмен, қалжыңмен қарсы алатын Әлихан Бөкейханов осы бір алаш идеясын ақсатпай атқарады деген азаматы жазықсыз қазаға ұшырағаны жанына батты. Демек, алаш идеясына келгенде Әлихан Бөкейханов өзінің өмірін арнауға, күресуге бар. Әлиханның тағы бір тұлғалық, адамгершілік қасиетін Әміре Қашаубайұлына байланысты. 1925 жылы Парижде дүниежүзілік этнографикалық концерт болды. Оған Әміре баратын болып бекітілді. Соған байланысты Әлекең Ахмет Байтұрсұлын ұлына ренішпен хат жазады. Әміре Қашаубайұлын Парижге жібермекші. Ол бірде бір ән сөзін толық білмейді. Болмайтын нәрсені айтады. Мен оны әншілердің арнаулы үйіне апарып ән салдырдым. Әйтсе де Әміре ән салған кезде қатты ұялдым. Айтқан әнінің сөзінде пәтуа болсашы. Бір ән сөзін жаттауға болатын еді ғой. Өзі орыс мишаны сияқты киінеді. Оны дұрыстап киіндіруде соншалық қиын емес еді, деп назын айтады. Әрі өзі бас болып Әміреге ән сөзін түгел жаттатқызып, арнайы студияға барып, ән жаздырып, жаңаша киіндіріп аттандырады. Әлихан болмағанда Әміренің алтын дауысы бізге жетермеді. Бөкейханов болмысының салауатты, алдына келген жанның мысын басатын өзгеше жаратылыс иесі екен. Бұл жайлы Әлкей Марғұлан, Қалижан Бекхожин, Ғалым Ахмедов, Мәриям Мұқанова естеліктерінде ашық жазған. Тіпті тұтқындауға келген Мәскеудің үлкен лауазымды тергеушілерінің өзі тұтқындайтын кезде артық мінез көрсете алмаған. Лиза Әлихан қызы Бөкейханова былай деп еске алады. Әкемнің мысы кез келген адамды басып тұрушы еді. Әкем өзін тұтқындауға сауылдап кіріп келген тергеушілерді көргенде саспастан: «Лиза, шай ғой, қонақтар келді. Бұл мәдениетті кісілер, дәстүрді аттамайды» деді. Олар үндемей қалды. Сол паузаны пайдаланып, «Кешіріңіздер, телефон шалуға бола ма?» деді. Олар рұқсат берді.
көршісі аса белгілі кеңес ғалымы трубканы алғанда: «Вася, мен ұзақ командировкаға кетіп барамын, Лизаны саған тапсырдым, аманат», деді де маған қарап тұрып: «Лиза, сен анда-мұнда жүгірме, одан ештеңе шықпайды, бұл барса келмесінің командировкасы», деді сабырмен. Тергеушілер мұның бәрін үн-түнсіз тыңдап тұрды да үндеуге бата алмады. Мен соған таң қалдым. Әкемнің салауаты оларды еш оғаш қылық көрсетуге мүмкіндік бермеді. Бұл әңгімені Лиза кеңес тұсында алаш тарихын жабық тақырыпта докторлық диссертация қорғаған тарихшы Жақсалиевке айтып берген. Әлекеңді көрген адамдар: «Біз Бөкейхановпен еркін сөйлесе алмаймыз, оның мысы басып тұрады және астарлап сөйледі», дейді екен. Әлекең өзінің сырын санаулы ғана адамдарға айтқан: «Мен тек Байтұрсынов пен Дулатов пен ғана ұлт туралы ашық сөйлесе аламын», дейтіні ол. Құрметті көрермен, назарларыңызға рахмет. Бізге лайк басуды және комментарий жазуды ұмытпаңыздар.